Ассаламуалейкум ағайын, армысыздар, құрметті көрермендер, Қосынай телеарнасында таланттай бағдарламасы әдеттегідей тікелей желіде өз жұмысын бастайды. Алдағы бір сағат көлемінде сіздермен бірге болатын мен Самат Ерсайын. Құрметті көрермендер, өздеріңізбен сенбінің күнде кездескенімізге қуаныштымыз. Алдағы бір сағат уақыт көлемінде тікелей желіде болатын боламыз. Сіздерге арнайылап 15 ұяшық дайындап алып келдік. Әр ұяшықта өздеріңізге белгілі әртүрлі тақырыптағы әуендер жасырынатын болады. Ол болуы мүмкін шетелдік әндер, болуы мүмкін қазіргі таңда эстрада жұлдыз Қыздарының әндері мүмкін көптің көңілінен шығып жүрген әсем туындыларда халық әндерде болуы мүмкін ескі сонау 80-90-шы жылдардағы әндерде болуы әбден мүмкін. Бақтарыңызды сынап хабарласып көріңіздер. Бағдарламамыздың байланыс нөмірлері 54-39-04 міндетті түрде қоңырауларыңызды қабылдайтын боламыз. Сондықтан бағдарламамызға қатысып өз үлестеріңізді қосып бағдарламамыз ұсынған сыйлықтарға ие болуға мүмкіндіктеріңіз бар. Сондай ақ бізді теледидардан көруге мүмкіндігі болмайтын азаматтарға жалпы көрермендеріміз бізді Қостанай ТВ ресми парақшасынан сіздер онлайн ретінде кез келген уақытта кез келген жерде жүріп ақ көріп хабарласып біздің бағдарламамызға қатыса алатындарыңызды естеріңізге сала кетеміз. Кезекті әсем әуенге береміз. Бағдарламамызды әсем әуенмен көтеріңкі көңіл күйде бастайық. Содан кейін сіздердің қоңырауларыңызды қабылдайтын боламын. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сүйіктім, менің мәңгілік сүйгенім бол. Жүзігіңіз әдемі екен. Біз екеумізде өнер адамымыз ғой. Қалай болар екен? Маған жүзіктен бұрын өзімнің үлгі тұтатын ғашықтардың батасы қымбатырақ. Егер баталарын алсаңыз, жүзігіңізді қабылдар едім. Берді ақ бұлтқа биік қара қара көзіңді қалдым ау сүйем бәрі-бәріне өзің кінәлі сенің көзің оттай ұшқын өттейіп барамын күйе Басқа жоқ.
Осында әсем әуеннеген таланттайын бағдарламасы тікелей желде өз жұмысын одан әрі жалғастырады ардақтағайын. Арнамызға жаңадан қосылып жатқанын көрермендеріміз болса, қайырлы күн дейміз. Әр күндеріңіз тек жақсылыққа толы болсын дейміз. Таланттайын бағдарламасы тікелей желде бағдарламамыздың байланыс нөмірлері 54-39-04. Міндетті түрде қоңырау шалыңыздар. Осы орайда қоңырау шалған көрерменіңіз бар екен қабылдай. Қайырлы күн, тікелей желдес. Сәлеметсіз бе, таныс болайық, есіміңізді атап өтсеңіз. Есімім Жәмила. Көңіл күйіңіз қалай? Өте керемет. Керемет көңіл күймен бастайық, дайынсыз ба? Иә. Қай ұяшық таңдаймыз? 14-ші ұяшық. 14-ші ұяшықтың тапсырмасын білейік. Он төртінші яшық бізде ән құдырет деп аталады. Жалпы бірінші кезең сізге оңайға соғатын сияқты дәл қазір қойылатын әуен өте танымал әндердің бірі. Сіз міндетті түрде білесіз деген ойдамын. Сәттілік серік болсын, мұқият болыңыз. Есіңізге түсті ма бұл? Иә, бұл әуен таныс. Бұл Қайрат Нұртастың әні. Қанша пайызға сенімдісіз? Меніңше 100% сенімді сияқтысыз. Иә. Керемет, 100%-лық сенімділік берген жауабыңызды қабылдайын және бұл дұрыс жауап болатын экранға зер салайық. Жүрегіңнен бір орын бер, бір орын бер бос болса. Мекендейін сол орынды тағдыр бізді қосқанша. Өмірімнен бір орын бір, бір орын бір бол өмір. Екеумізге құшақ жаяр күнді күтіп тосқанша. Сен жұмбақсың, мен ғашықпын, менің сырым белгілі. Жүрегіңнен бір орын бер деп аталатын Қайрат Нұртастың керемет туындысы сізге бірінші кезеңде жасырынған әуен болатын, алайда ешқандай қиындықсыз өзіңізге бағындыра білдіңіз. Құттықтаймыз, жалғастырамыз. Әлі екі кезең бар. Қай яшық таңдаймыз? Екінші кезең? Үшінші яшық. Үшінші яшықтың тапсырмасын білейік. Үшінші яшық бізде есте қалған ескі әндер деп аталады. Жалпы аты айтып тұрғандай дәл қазір сонау ескі кезеңдердегі әндердің бірі қойылатын болады. Ол қойылу мүмкін 80-90-шы жылдардағы, 2000-ші жылдардағы әндер болуы әбден мүмкін. Мұқият болыңыз, зер салыңыз. Есіңізге түсті ма бұл ескі әуен? Жауабы негізі бар, ойымда тұр, бірақ сенімді болу үшін тағы бір тыңдап көрсек. Әрине, жауабыңызды нақтылап алыңыз, бір тыңдап көрейік. Нақты шешімге келдіңіз? Бұл ән «Знаешь ли ты» деп аталу керек. Орындаушы білеміз ба? Орындаушысы Максим. Жақсы, берген жауабыңызды қабылдайын, экранға назар аударайық. Дорог,
Берген жауабыңыз өте дұрыс. Екінші кезеңде ешқандай қиындықсыз сізге бағында ескі әуенді дұрыс таба білдіңіз. Үшінші кезең ақтық мәре. Қай ашық таңдаймыз? Соңғы 15-ші ашық болсын. 15-ші ашықтың тапсырмасын білейік. Он бесінші яшық бізде кинофильм саундтрегі деп аталады. Дәл қазір белгілі бір кинофильмнің саундтрегі дәл қосып қойылатын болады. Бірге тыңдап көрейік. Ақтық мәре, мен сізге ешқандай да көмек бере алмаймын, сондықтан өзіңіз қай кинофильмнің саундтрегі екенін дұрыс табуыңыз керек. Ендеше сәттілік серік болсын дейміз. Бірге тыңдап көрейік. Кинофильмді көріп бердіңіз жалпы? Қандай кинофильм саундтрегі? Киноны былай көп көрмеймін, сондықтан да былай әуен таныс, негізі рекламный роликтардан естіп жүретін, бірақ нақты қай киноның саундтрегі екенін білмедім өкінішке орай. Яғни сізде жауап жоқ? Жоқ. Арнамызға қоңырау шалғаныңызға көп рахмет. Құрметті көрермендер, 15-ші ашыққа сұрақ белгісін қоямыз. Егер осы әуенді қандай кинофильмнің саундтрегі екенін танып жатсаңыздар, егер осы саундтректегі кинофильмді көрген болсаңыздар, міндетті түрде хабарласыңыздар дейміз. Бағдарламамыздың байланыс нөмірлері 54-39-04. Міндетті түрде сіздердің қоңырауларыңызды қабылдайтын боламыз. Бағдарламамыз басталғанда санаулы уақыттар ғана өтті. Бірінші көрерменіңіз хабарласып, екі кезеңнен сүрінбеді, үшінші кезеңнен осы кинофильмнің саундтрегін дұрыс таппаған болатын, яғни жауабы болмады. Егер білсеңіздер, хабарласыңыздар, одан бөлекте ашылмаған яшықтарымыз жетерлік. Өздеріңіздің бақтарыңызды сынап, бағдарламамызға үлестеріңізді қосып, бағдарламамыз ұсынған сыйлықтарға ие болыңыздар деймін. Небір үш яшықтан сүрінбей өтсеңіздер болғаны, жасырынған әуенді дұрыс тапсаңыздар болғаны. Бірінші, екінші кезеңде мен сіздерге қолымнан келгенше көмек беретін боламын. Сондай-ақ ойынымыздың шарттары бойынша бірінші, екінші кезеңдерге сіздерде осы әншінің атауын немесе орындаушын айтсаңыздар жеткілікті. Екі кезеңнен сүрінбей өтіп, үшінші кезең ақтық мәреде жасырынған әуенді дұрыс тапсаңыздар, бағдарламамыздың жеңімпазы атанасыздар. Сондықтан хабарласыңыздар, қоңырау шалыңыздар дейміз. Міндетті түрде сіздердің қоңырауларыңызды қабылдайтын боламыз. Бүгінгі демалыс күндеріңіз тек жақсылыққа толы болсын дейміз. Құрметті көрермендер, Таланттай бағдарламасы әр аптаның 5 күн бойы тікелей желіде қызмет ететін болады. Аптаның 1-ші және 3-ші күндері Таланттай бағдарламасы орыс тілінде шықса, аптаның 2-ші және 4-ші сенбі күндері қазақ тілінде шығатын болады. Сондықтан күн сайын хабарласып, өздеріңіздің бақтарыңызды сынап, біздің бағдарламамызға үлестеріңізді қосып, сыйлықтарға ие болуға мүмкіндіктеріңіз мол. Күн сайын сіздерді тікелей желіде күтетін боламыз. Біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз, кезекті әсем әуенге береміз. Аздаған уақыттан кейін міндетті түрде сіздердің қоңырауларыңызды қабылдайтын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Достасу келер, қоштасу жеңер соңында. Қояды көңіл, қояды өмір орынға. Болмайды кешкін, тұрмайды ешкім жолында. Уақыттың төзім, бақыттың өзің қолында. Мұңай ма, мұңайған не өзіңе ұнай ма. Бір-бірін көр алмайды көптегі күнайда. Себебі адамның емес, алланың болар дегені. Керегі уақыт, келеді бақыт, келеді.
желдеміз ардақтағайын, біз жұмысымызды одан әрі жалғастырамыз. Жаңадан қосылып жатқан көрермендеріміз болса, тағы да қайырлы күн дейміз. Қоңырау шалған көрерменіміз бар екен, қабылдайық. Қайырлы күн, тікелей желдес. Сәлеметсіз бе? Таныс болайық. Есіміңізді атап өтсеңіз. Есімім Айнұр. Қай жақтан хабарласыңыз? Арқалық қаласынан. Өте керемет. Көңіл күй қалай? Жақсы. Бағдарламамызға бірінші рет хабарласып тұрсыз ба? Жоқ, көбіне хабарласамын. Өте керемет. Онда ойынымыздың шарттары сізге түсінікті деп ойлаймын. Иә. Бастайық. Қай жақтан таңдаймыз? 9-шы жақтан бастайық. Тапсырмасын білейік. Дореми деп аталады, бізде 9-шы ұяшық, сізге оңайға соғатын сияқты бірінші кезеңде жасырынатын әуен, себе бұл өте таныс әуендердің бірі. Тыңдап көрейік, берген жауабыңызды содан кейін қабылдайтын болам. Білеміз ба бұл әуенді? Бұны бұрын соңды тыңдаған әуеніңіз. Группа айта ма? Бұны жалпы топ айтады, екі адамнан тұрады, дуэт айтады. Ойланыз. Той әндері. Сонда да тағы бір тыңдап көрейік. Әрине тағы бір тыңдап көрейік, жауабыңызды нақтылап алыңыз. Есіңізге түсті ма бұл әуен? Белгілі бір жауап нұсқаларыңыз бар ма? Ұсынып көріңіз. Той әндері дедіңіз, иә? Мхм. Тойда көп орындалатын Гүл маралым деген диета кезеттің әніне өте жақсы. Мхм. Яғни сіздің жауабыңыз диета кезет тобының Гүл маралым деп аталатын әні. Иә. Жауабыңызды қабылдай берейін ба? Yeah. Жақсы, берген жауабыңызды қабылдайын, және бұл дұрыс жауап болатын экранға назар жауыңыз өте дұрыс. Диада кезет тобының Гүл маралын деп аталатын керемет туындысы болатын бірінші кезеңді бағындырды. Екінші кезеңге қадам басайық. Қай ұяшық таңдаймыз? Енді бірінші ұяшықты таңдаймыз. Бірінші ұяшықты ашайық. Әсем ән деп аталады, бізде бірінші ұяшық. Дәл қазір бұл әнді орындаушы, бұл әншілік жолынан бөлек, ол кісіні көбінесе осы әзілкеш ретінде жақсы таниды. Әуенді тыңдап көрейік, бәлкім сіз естіген әуен болуы әбден мүмкін. Сонымен бұл қандай әуен болды, білеміз ба, естіп бедік бұрын соңды.
Естіген сияқтын өте таныл. Естіген сияқтысыз. Сонымен бір белгілі бір жауап нұсқаларыңыз бар ма? Қай әнге ұқсайды жалпы? Екінші кезең сізге көмек бере аламын жалпы. Баста айтып өткендей, бұл әнді орындау үшін көбінесе әзілкеш ретінде жақсы таниды. Әрине, тағы бір тыңдап көре салайық. Кетті. Екі рет тыңдап көрдік. Есіңізге түскен болар. Иә, бұл аналарымызға арналған осы әзілкештеріміз бар. Аманғали ағаның әні «Мама» деген. Жақсы. Берген жауабыңызды қабылдайын, экранға назар аударайық. Суық күнде тоңбады ма де, әлде жолы болмады ма де. Аманғали Спабековтың орындауындағы «Мама» деп аталатын керемет туындысы болатын екінші кезеңде сізге жасырынғаны дұрыс таба білдіңіз. Құттықтаймыз. Үшінші кезеңге қадам басайық. Ақтық мере. Егер дұрыс жауап берсеңіз, бағдарламамыздың алғашқы жеңімпаз атанас. Қай үй ашықты таңдаймыз? Енді алтыншы ашықты ашып көрейік. Алтыншы яш халық әні жанымның нәрі деп аталады. Халық әні дәл қазір қойылады. Тыңдап көрейік. Берген жауабыңызды сәлден кейін қабылдайтын болам. Сәттілік серік болсын. Сонымен жауап бар ма? Бұл ескі әлімді. Ескі деп айтуға да келмейді. Бұл жалпы халық әні болғаннан кейін шыққанына көп уақыт болды. Оның қашан және кім шығарғаны белгісіз. Ауыздан ауызға елден елге жетіп келген. Күй сияқты бірақ. Жалпы термеге келеді бұл. Тағы бір тыңдап көріңіз, бәлкім есіңізге түсіп қалар, міндетті түрде естіген боласыз деген ойдан. Я тыңдап көрейік. Тыңдап көрейік. Сонымен жауап нұсқаларыңыз бар ма? Осыны көріңіз бірнеше нұсқаны, егер таңдау қиынға соғып жатса. Қолынан келгенше өз көмегімді тигізетін боламын. Терме дедіңіз қой.
Қандай терминге ұқсайды? Осы негізі көбіне естетін терминіміз ауылға сүгірай келді деп деген соның музыкасына ұқсайды. Ар жағын білмеймін. Яғни бұл сүгірдің термесі? Иә. Жақсы. Берген жауабыңызды қабылдайын және бұл дұрыс жауап болатын бағдарламамызға жеңімпаз атандыңыз. Құттықтаймыз, экранға назар аударайық. Өте керемет, берген жауабыңыз дұрыс. Көпшілік арасында кеңінен танымал сүгірдің термесі үшінші кезеңде жасырынған болатын. Жалпы үш кезеңді де ешқандай қиындықсыз өзіңізге бағындыра білдіңіз. Жеңісіңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Құрметті көрермендер, бағдарламамыз басталғалы санаулы уақыттар өтсе де алғашқы жеңімпазымызды анықтап үлгердік. Десе де ашылмаған ұяшықтарымыз жетерлік. Сіздердің де жеңімпаз болуға мүмкіндіктеріңіз бол. Сондай-ақ, құрметті көрермендер, бізде 15-ші ұяшықта сұрақ белгісі тұр. Ол да кинофильм саундтрек. Егер сіздер осы шетелдік киноларды, жалпы кинофильмдерді жақсы жиі көретін болсаңыздар, міндетті түрде хабарласып, осы қандай саундтрек екенін тыңдап, өздеріңіздің нұсқаларыңызды ұсынып көрсеңіздер болады. Қоңырауларыңызды міндетті түрде қабылдайтын боламыз. Бағдарламамыздың байланыс нөмірлері 54-39-04. Әлі ашылмаған ұяшықтарымыз жетерлік. Жеңімпазымыздың құрметіне кезекті керемет туындыға береміз. Аздаған уақыттан қайта жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар.
Қайырлы күн құрметті көрермендер, әр күндеріңіз тек жақсылыққа толы болсын дейміз. Қостанай арнасы қашанда қосулы болсын дейміз. Тікелей желіде таланттайын бағдарламасы өз жұмысын осындай әсем әуеннен кейін одан әрі жалғайды. Құрметті көрермендер, хабарлассаңыздар болады. Бағдарламамыздың байланыс нөмірлері 54-39-04. Міндетті түрде сіздердің қоңырауларыңызды қабылдайтын боламыз. Ашылмаған ұяшықтарымыз жетерлік, сіздердің жеңімпаз болуларыңызға мүмкіндік мол. Ашылмаған ұяшықтардың ішінде болу мүмкін, шетелдік әндер болуы мүмкін, 80-90-шы жылдардағы ескі әуендерде болуы әбден мүмкін. Сонымен қатар қазіргі таңда осы эстрадада соңғы уақыттарда, соңғы жылдарда хит болып жүрген, көптеген тойларда шырқалып жүрген әндерде болуы, жасырынуы әбден мүмкін. Сіздерге бағдарламамыздың жеңімпазды атану үшін осы үш кезеңнен өтіп, үш ұяшықты таңдап, жасырынған әуенді тапсаңыздар болғаны. Сондай құрметті көрермендер, онда тек жасырынатын әуендер ғана емес, кинофильм саундтрегі болуы мүмкін, сондай ақ 1001 мақалда болуы мүмкін, сондай ақ осы елімізге танымал тұлғаларда дәл қазір экраннан суреті көрсетіліп, содан кейін сіз олардың аты жөнін табуларыңыз керек. Осындай да тапсырмалар кездесіп жатады. Бақтарыңызға орай сіз білетін сұрақтар кездеседі деген ойдамын. Сондықтан өздеріңіздің бақтарыңызды сынап хабарласып көрсеңіздер болады. Бағдарламамыз ұсынған сыйлықтарға ие бола аласыздар деймін. Сондай ақ құрметті көрермендер, егер бізді теледидардан көруге мүмкіндіктеріңіз болмаса, Қостанай ТВ ресми парақшасынан сіздер онлайн кез келген уақытта жүріп, кез келген жерде жүріп көріп, біздің бағдарламамызды онлайн хабарласып, бағдарламамызға өз үлестеріңізді қосып, ойынымызға қатысуларыңызға мүмкіндіктеріңіз болады. Қоңырау шалған көрерменіміз бар екен, қабылдай. Қайырлы күн, тікелей желдесіз. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе, таныс болайық. Есіміңізді атап өтсеңіз. Есімім Мадина болады. Мадина, қай жақтан хабарласып тұрмыз? Қостанай қаласынан хабарласып тұрмын. 7-ші ұяшықты таңдасам деймін. Өте керемет, бастайық 7-ші ұяшықтан.
Жетінші яшық бізде ретро әндер деп аталады. Жалпы Мадина осы ескі әндерді қаншалықты жиі тыңдайсыз? Ескі әндерді өте тыңдай қоймаймын, бірақ классикалық әндерді тыңдайтыным бар. Егер жиі тыңдамасаңыз, қиынға соғуды әбден мүмкін, бірақ сіз білетін әуен деп ойлаймын, алдымен тыңдап көрейік, берген жауабыңызда содан кейін қабылдайтын боламын. Иә, тырысып көрейік. Сізге. Бағдат Самединованың әні «Сарарқа қайда жүрсем, сағынарым» деген сол өлең болуы мүмкін. Өте керемет. Берген жауабыңызды қабылдайын, дұрыс жауапты білу үшін экранға назар аударайық. «Сарарқа қайда жүрсем, сағынышым, туған өлкем мән күйдің тәңірісі. Берген жауабыңыз өте дұрыс. Бірінші кезеңде жасырынған әуенді ешқандай қиындықсыз таба білдіңіз. Жалғастырайық, екінші кезеңге қадам басайық. Қай ашықты таңдаймыз? Нөмірі 8-ші яшық. 8-ші яшықты ашайық. Сегінші яшық бізде «Құлақтан кіріп бойдалар» деп аталады. Дәл қазір белгілі бір әуен қойылатын болады. Сіз білетін әуен деп ойлаймын. Тыңдап көрейік, берген жауабыңызды содан кейін қабылдайтын боламын. Мұқият болыңыз. Білеміз ба бұл әуенді? Иә, бұл «Жалғыз жүрек» деген әуен. Бір топтың «Нұр сыры» деген бәлкім. Жалпы берген жауаптарыңызға қарасам, осы әнді жиі тыңдайсыз өзіңіз. Иә, өлең айтқанды жақсы көремін өзім, сондықтан болар. Өте керемет. Берген жауабыңызды қабылдайын, бұл және дұрыс жауап болатын, экранға назар аударайық. Жан сырымды ернің қандай қып-қызыл жиедей бал шырынды саған деген махаббатым ақсақ қолаңдайсан сүрінді сүйем деп сені ашып та салдым кеудемдегі бар шанымды басым менің шырайын алды теңедім сені еліппен. Берген жауабыңыз өте дұрыс. «Нұр сыры» «Жалғыз жүрек». Аздаған уақыттың ішінде екі кезеңді де өзіңізге ешқандай қиындықсыз бағындыра білдіңіз. Үшінші кезең ақтық. Мәре, қай яшықты таңдаймыз? 12-ші яшық. 12-ші яшықты ашайық. Классикалық әуен бізде 12-ші яшық. Сөз басында сіз осы классикалық әуенді жақсы тыңдайым деп айтып өттіңіз. Ендеше үшінші кезеңде сізге оңайға соғады деген үміттемін. Тыңдап көрейік, сәттілік серік болсын, мұқият болыңыз.
Сон мен білеміз бұл әлінің музыканың алғашқы ноталарынан басап мен ұршылапты білген болатынмын, бірақ соңына дейін тыңдауды жөн көрдім. Бұл әрине де Йоган Себастьян Бахтың нөмірі екінші концертінен үзінді болған болатын. Және де бұл концертке әлемнің барлық өнер театрлары өздерінің қойылымдарын қойған болатын. Өте керемет. Жалпы осы Йоган Себастьян Бахтың өзге қандай туындыларын білесі? Себастьян Бахтың үйіндері, музыкалары, оның ішінде әсіресе концерттері көп. Дәл осы партияның нөмірі 5-ші, нөмірі 7-ші концерттері бар. Және де ритмдері өзара ұқсас ерекшелігі. Негізі Себастьян Бахты Антонио Вивальдимен шатастырып алу өте оңай. Өте керемет, және берген жауабыңыз өте дұрыс болатын. Құттықтаймыз, жеңісіңізбен экранға назар аударайық. Берген жауабыңыз өте дұрыс болатын, Мадина. Арнамызға қоңырау шалғаныңызға көп рахмет. Бағдарламамыздың кезекті жеңімпазы атандыңыз. Сізді жеңісіңізбен құттықтаймыз. Күн сайын бағдарламамызға хабарласыңыз. Бағдарламамыз ұсынған сыйлықтарға ие болыңыздар дейміз. Құрметті көрермендер, ал біз одан әрі жалғастырамыз. Ашылмаған ұяшықтарымыз әлі де жетерлік. Бағдарламамызда да әлі уақыттар бар. Бірнеше жеңімпазды анықтап үлгеруімізге болады. Сондықтан хабарласып, өздеріңіздің бақыттарыңызды сынасаңыздар болады. Сіз білетін әуен болуы әбден мүмкін. Сондықтан хабарласыңыздар. Бағдарламамыздың байланыс нөмірлері 54-39-04. Кезекті әсем әуенге береміз. Жеңімпазымыздың құрметіне әрине одан кейін қайта жалғастыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Шанда біл алмайды, түсінбейді, оғалмайды.
жалғыз жандар бақыт бағасы. Әсем әуеннен кейін таланттай бағдарламасы өз жұмысын одан әрі жалғастырады. Ардақты ғайын арнамызға жаңадан қосылған көрермендеріміз болса, қоңырау шалыңыздар дейміз. Бағдарламамызда ашылмаған әлде ұяшықтарымыз жетерлік. Бағдарламамыздың бітуіне сондай-ақ санаулы уақыттарымыз қалды. Әлде бір жеңімпазды анықтап үлгеруге мүмкіндігіміз бар. Бағдарламамыздың байланыс нөмірлері 54-39-04. Хабарласып өз бақтарыңызды сынап көріңіздер. Қоңырау шалған көрермендеріміз бар екен. Қабылдайық. Қайырлы күн, тікелей желдес. Алло, сәлеметсіз бе? Таныс болайық, есіміңізді атап өтсеңіз. Менің есімім Айнұр. Айнұр, қай жақтан хабарласып тұрмыз? Қостанайдан. Өте керемет, дайынсыз ба? Иә, дайын. Дайын болсақ, бастайық, қай ұяшықты таңдаймыз? Мен 10-ші ұяшықты таңдаймын. 10-ші ұяшықтан бастайық. Оныншы ұяшық ән ғұмыр деп аталады. Дәл қазір әуенді бірінші тыңдап көрейік. Бірінші кезең сізге оңайға соғуы тиіс. Содан кейін одан әрі жалғастыратын боламыз. Өртіс бірінші әсем әуеннен берген жауабыңызды қабылдайтын боламын. Бұл әуенді. Жалпы бұл әуенді ескі әндердің қатарына жатқызуға болады. Тағы да бір тыңдап көруге мүмкіндік болады. Әрине мүмкіндік болады, тыңдап көрейік. Есіңізге түсті ма? Бұл қандай әуен болды? Бұл қателесінде бауыздан өткен болды. Альбом жоқ, самалы. Динара деген әуені болды. Жақсы.
үш қыз айттыңыз. Сонымен соңғысын қабылдайық па? Иә, бара болдым. Берген жауабыңызды қабылдаймын және ол дұрыс жауап болатын экранға назар аударайық. Бауыржан Өскенбаев Динара деп аталатын керемет туындысы болатын бірінші кезеңде жасырынған дұрыс таба білдіңіз. Жалғастырайық. Екінші кезең. Қай яшықты таңдаймыз? Екінші кезең менің керемет яшықты 11-ші. 11-ші яшықты ашайық, тапсырмасын білейік. Бірінші яшық бізде бұл ән деп аталады. Тыңдап көрек, бұл қандай ән болды? Сізге таныс әндердің бірі, меніңше өте танымал әндердің бірі. Тыңдап көрек, берген жауабыңызды содан кейін қабылдайтын боламын. Сенімсіз ба, апа деген ән бе бұл? Иә. Жақсы. Берген жауабыңызды қабылдайын, экранға назар аударайық. Қызыңызды алам, апа, апа. Күйі бала болам сізге, апа. Қызыңызды сүйем, апа, апа. Жасы өтті үйде жата, жата. Руслан Затен, папа деп аталатын әсем ән болатын, екі кезеңде өзіңізге бағындырдыңыз. Саналы уақыттың ішінде үшінші кезең, ақтық мәлі қай яшықты таңдаймыз? Төртінші яшықты. Төртінші яшықты ашып көрейік. Төртінші яшық бізде 1001 мақал деп аталады. Экранда көрсетілген мақалдың жалғасын табуыңыз керек. Яғни, аз қойда айран бар, өре жоқ. Мақалдың жалғасы қандай? Сізде уақыт кетті. Ойланға уақытыңыз бар. Аз қойда айран бар, өре жоқ. Бұндай мақал естіп пе едіңіз жалпы бұрын соңды? Аз елде? Аз елде төре жоқ. Аз елде төре жоқ. Берген жауабыңыз? Аз елде азар бар, төре жоқ. Берген жауабыңызды қалдай берейін ба? Аптада айран бар, өре жоқ. Аз елде азар бар, төре жоқ. Я, қабылдайын. Жақсы. Берген жауабыңызды қабылдайын. Бұл дұрыс жауап болатын. Сізді жеңісіңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Үш кезеңді де өзіңізге бағындыра білдіңіз. Бағдарламамыздың кезекті жеңімпаз атандыңыздар. Құрметті көрермендер, бағдарламамыз аясында бірнеше жеңімпазымызды анықтадық. Сондай-ақ әртүрлі көрермендеріміз қоңырау шалды, өздерінің бақтарын сынап көрді. Кейбір яшықтардан дұрыс жауап бере алмағандар да болып жатты. Десе де күн сайын тікелей желіде болатын боламыз. Хабарласып өз бақтарыңызды сынап, бағдарламамыз ұсынған сыйлықтарға ие бола аласыздар. Бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Қостанай арнасы қашанда қосулы болсын. We'll be right back.